Ал Караганды облысында бір жігітке жақтасқан бүтін бір ауыл наразылыққа шықты. Ағадыр деп аталатын елді мекенің жұрты осыдан бір ай бұрын кісі өлтірді деп 6 жылға сотталған өздерінің жерлестерін жақтап ауыл мешітінің алдына жиналды. Елге жуық адам азаматқа қатысты шығарылған сот шешімімен келіспейтіндерін айтады. Көршісін аяусыз ұрып, мерт қылды деп 6 жылға сотталған Ерлан Қанафин өмірінің жартысын адам құтқаруға арнаған. Жас 30-дан асқан азаматтың кісі өлтіруге қолы бармайды дейді жақындары. Тәртіп сақшылары мен құзырлы органдардан үмітін үзген жұртшылық тағылған айыппен келіспейміз деп мешіттің алдына жиналды. Мынау Қазақстанның әділетті соты болатын болса, нағыз кінәлі адамдар қайраңдаққа бостандықта жоқ. Бір баланың әкесі Ерлан Қанафин осыдан бір ай бұрын өзінің жерлесін өлтірді деп танылып, 6 жылға бас бостандығынан айырылған. Сараптама қорытындысына сәйкес күдікті марқұмға бірнеше ауыр соққы келтірген. Басынан жарақат алған азамат 10 күнге жуық көшеде емін еркін жүрді дейді куәгерлер. Оның үстіне қайтыс боларынан бірнеше сағат бұрын аудандық ішкі істер бөлімінде болған Кәкеевке екі рет жедел жәрдем шақырылыпты. Сондықтан жақындар да сараптама қорытынсын полиция қызметкерлерінің өздері жасап алды деген күдік бар. Ал істі қараған шет аудандық соты жақындарына апелляциялық шағым түсіруге кеңес беріп қана шектеледі. Апелляциялық шағым түскен жоқ, үкімге риза болмаған жоқ. 15 тәулік ішінде Қарағанды облыс сотының апелляциялық сот алқасына шет аудандық номерлі сот арқылы шағым наразылық келтіруге ерікті. 6 жылға бас бостандығынан айырылған Ерланның әкесі уайымнан төсек тартып қалған. 80-нің сеңгіріне жеткен қария қазір емханада ем қабылдап жатыр екен. Ал тергеушілер істі ат үсті қарады деген азаматтың туыстары сотқа апелляциялық шағым түсіреміз деп отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Жақан информбюро, Қарағанды облысынан.